әдемі Нұрдәулетпен жалғастырайық. Келіңіз. Бұл қайсасқаныңыз болды? Қалайсыз? Жақсы. Бір нәрсе беруім керек пе? Сізге солай қарап тұрған сияқтысыз маған. Біз, мен де бәрі жақсы. Жақсы ма? Шынымен? Иә. Үміткеріңіз қалай? Ол жалғас. Кеше барлығымызды бір тәнті еткен еді өзінің ашық мінезімен, әзілдерімен. Ол жалғас өте жақсы. Негізі кеше бір 2 сағаттай айналып судың жағасында жүріп қайтқанбыз. 2 сағаттай? Иә. Су жағасында? Иә. Керемет. Өзіңіздің сүйікті жеріңіз? Иә. Мен өзімнің постоянно баратын жерім. Одан кейін бір қызық айтып кетсем. Арыз ол қызықты ол жалғасты шақырып алғаннан кейін айтсақ бола ма? Солай болайық. Онда ғой негізінде үміткеріміз. Уақыт әдемі тамаша өтті. Иә? Уақыт әдемі өтті. Ол жалғас келді деп сенімді түрде отырсыз. Келді ол. Ренжітіп қоймадыңыз ба? Келмей қалатындай. Ренжіткен жоқпын. Шын ба? Иә. Таңертең қайырлы таң деп SMS жолдадыңыз ба? SMS жолдадым. Қалайсың? Жауап келді ме сізге? Жауап келген жоқ. Звандадым. Мәселе сода ғой. Көтермет телефонды. Мәселе осы да. Ол жаққа қарасаңыз да ешкім көрінбейді. Келді деп ойлаймын. Сенімді түрде. 100%. Көрейік, бізге де жауап берген жоқ екен. Ал келіңіз ол жалғас. Қош келдіңіз, жайғасыңыз. Кешегі көңіл-күй басқаша еді, ол жалғас. Бүгін басқаша кірдіңіз. Не болып қалды? Қайырлы кеш. Қайырлы күн ау, шамасы әлі. Иә. Кеше бізде қаттысы да болды, тәттісі де болды. Қайсынан бастайын? Бірінші тәттісі, одан кейін ашысы болсын. Давайте. Біз кеше кездестік, сөйлестік. Көп нәрсе айтылды. Паркке бардық. Су жағасына серуендедіңіздер. Иә. Ресторанға бардық. Чай ішіп, тамақтанып. Күшті ғой. Әңгімелесіп отырдық. Солай болды. Және сол кездесу барысында суретке түстіңіздер ме? Иә, иә, түскен болатынбыз. Онда көрейік. Всем привет! Ал, достар, міне, менің алғашқы үміткерім. Мүмкін бір күні жұп боламыз, бір күні үй боламыз. Осындай керемет таза ауада қыдырып, әңгімелесіп, сөйлесіп танысып жатырмыз, иә. Қолымды қой. Әдемі кездесу. Иә, енді сіз айтсаңыз, қандай қызықтар болды? Өйткені қазір айтса, ашысын айтып қояды. Ашысын айтпай тұра тұрсын. Енді басын қызығын айтып алады. Қайырлы күн, қалайсың? Біз Сайрандағы судың жағасында болдық. Ең бірінші қызығы, бұл бергі жағында тұр да, күтіп мені. Мына жақта. Иә, парк жағында тұр, мен арғы жағында күтіп тұрмын да. Сөйтіп екі жағында да пешеход бар екен. Қақта тұрсың десем, пешеходтың алдында дейді. Мен де пешеходтың алдындамын деймін да. Бет-бет айналама қараймын, жоқ. Ол жерде 4-5 адам соныменен кейін түсіндіріп айтты бұл, кейін сол бер жағына келдік, екеуміз біраз жүрдік судың жағасында. Мен кеше емес, арғы күні негізі судың жағасында жүргенмін ғой. Сол Сайран көлде. Сол Сайранның судың жағасында жүрсем, бұл ол жалғасты, мен бергі бетінде жүрсем, бұл арғы бетінде жүрген да. Сол күні. Сол күні? Иә. Сен де біраз уақыт жүргенсің, иә? Мен 4:30-5-ке дейін жүрсем, бұл да 1-2-ге дейін сол жерде жүрген. Үй жақын. Сіздердің таңғы 4-5-те судың жағасында серуендейтіндеріңіз қызық екен негізінде. Бұл Наветте мен Наветте екеуміз. Тағдыр. Екеуміз екі жақта жүргеніміз де, содан мен оны естіп мен күлдім да, неге мен алдыңнан өтпедім десем, бұл айтады, мен де байқағанмын дейді да. Бұл да қызық қой. Сөйтіп алып, одан кейін бұның ұнатқан менің жеңгелерім болды. Енді ол жеңгелерім болғанда, өзіміз ғой деді ғой. Сенің мінезің. Біздің қыз деді ме? Иә, біздің қызымыз. Себебі осы сияқты менің үш жеңгем де ашық.
Мен бұрын ойлайтын ғой, үлкен жеңгем айтатын, өзің сияқты біреуді алмасам деп шам. Сөйтсе, айтқаның болайын деп тұр, енді жіберіп алмасаң деді. Жеңгеңіз де осында. Жеңгем. Иә, осы сияқты ашық, әзілдеп қалған. Үш жеңгем де сондай. Бәсе содан ғой, жіп боламыз немесе үй боламыз деп жатқаныңыз. Иә, енді ол бәрі мүмкін ғой негізі. Әрине. Өзімізге байланысты, одан кейіннен. Бірақ сіз азмаз ренжітіп қойған сияқтысыз негізінде. Мен ренжітіп қойдым ба сені? Өйткені көңіл күйі кешегідей емес, бір нәрсені айтқысақ келіп тұр. Бізде дәл қазір жарнама, жарнамадан кейін ол жалғасты. Не нәрсе мазалап тұр, бірге білеміз. Нұрдәулет, көрейік. Қосылайық жобасы Еуразия бірінші арнасында біз жалғастырамыз. Ортада кешегі таныстықтың жалғасы Нұрдәулет және ол жалғас. Сонымен ол жалғас айтасыз ба? Айтпайсыз ба? Не болып қалды? Не нәрсе көңіл күйіңізді түсірді? Қаяу түсірді? Негізі бұл туралы кеше айтпайын ба деп ойлағам. Бірақ ішімде қалып кетті. Енді халықтың алдында танысып отырғаннан кейін айтсам ба деп шештім бүгін. Кеше біз паркке барған болатынбыз, бірақ менің паркке барғым келген жоқ, өйткені мен эфирден шықтым, үйге кірдім, шықтым. Мен тамақтанғым келді. Жасырмайын оны. Сөйтіп паркте жүрген кезде мен өзім айттым, мен жұмыс істейтін жерге барып тамақтанайық. Егер сенде осылай қаржы жағынан қиындықтар болса, мен өзім бәрін неғылам деп. Ол жерде маған тегін бәрі деп. Сондықтан сол жаққа бардық. Енді бірінші күннен мен айта алмаймын. Бұл мейрамхана, сіз жұмыс істейтін мейрамханадан суреттер, иә? Оксер мен қабылдайтын. Сондықтан кішкене отырайық барып, сөйлесейік дедім. Бірінші күннен мен ұнда барайық, мұнда барайық деп айта алмаймын әрине. Енді ақша бір кезде бар, бір кезде жоқ қой енді. Мен олай айта алмаймын. Бірақ қарын бәрібір аш дейсіз. Бірақ айтқым келіп отыр, бірақ. Негізі айтқым келіп отыр. Сондықтан тағы бір бізде арамызда бір әңгіме қозғалды. Осы жерде сырласу бөлмесінде мен осы студияда отырған қатысушыларға сұрақ қойсам ба деген едім. Негізі ажырасқан қызға қалыңмал беріледі ме, берілмейді ме? Сізді осы сұрақ мазалайды. Иә, осы сұрақ мазалайды мен. Осы туралы мен өте көп ойландым кеше. Егер сізге салсақ, сіз әрине өзіңізге қалыңмалдың берілгенін қалар едіңіз. Әрине. Сағыныш, сізден сұрайықшы. Айжан ханым. Айтса бола ма? Иә. Иә. Ол қалыңмал ажырасқан, ажыраспағына байланысты емес. Өйткені бұл қалыңмал біздің қазақтың салт дәстүрі, иә? Мен мысалы бір баламен үйде отырсам да жаңағы жолдасыма тиген кезде маған айтқан, мысалы менде ешқандай ақшам жоқ деді. Хочешь ти, хочешь тиме деді. Мен айттым, сонда ақшам жоқ болып мен не назат берем бе? Когда екіміздің ортамызда махаббат дедім. Сондағы менің әкешем, үйдегілер шешем де айтты. Қалың мал берілу керек. Үйткені ертең сенің өлтірісіңді беруіміз керекпіз. Сен аттап кеткенде мен көршілерге не деп айтам? Қай бетімен айтам? Ертеңсіне көршілеріне бәріне қызымды міне шығарып салдым, өлтірісін бердім, міне қалың малы деп солай. Ол салт дәстүр. Иә, Досбол мырза. Мен Айжанға қарсы шыққым келіп отыр. Неге? Мысалы, үміткер ханымға сұрақ қояйыншы. Иә. Тұрмыста болдыңыз ғой сіз, иә? Иә. Ол кезде қалмал берілді. Әрине берілді. Одан айырылып кеттіңіз. Иә. Қалмал қайтарылды ма? Жоқ. Неге қайтарылды? Енді тағы тұрмысқа шығасыз, тағы қалмал аласыз. Неге? Неге? Қалмал. Сонда бұл кәсіп болып кетті кейінге жатпай ма, былай қалай өз? Жоқ. Мен айтып жіберейінші. Сонда сіздің ойыңызша, егер екі адам қосылып ажырасқаннан кейін қалың малды иесіне қайтарып беру керек пе, әлде қалай? Мысалы, біз қазір көбінесе Еуропаға шетелдікке неғып баратымыз ғой, иә? Сол дұрыс емес. Оларда мысалы қазір келісім шарт деген бар да. Сондай келісім шартқа біз соған уже жақындап баратқан сияқтымыз. Ал сізге сұрақ, егер сіз болашақта бірнеше айдан кейін өзіңіз ажырасқан қызбен көңіл қосып жарасып отбасылы болсаңыз, ажырасқан қызға қалың мал бересіз бе? Өкінішке орай жоқ. Енді тойдың бәрі жасалуы мүмкін, бірақ қалың мал берілмейді. Осы жерде айтайыншы, сонда қыздың өмірі, қыздың уақытын кім қайтарады? Қалың малды қайтару керек болса? Онда қыздың жастық шағын да қайтарып берсін, иә? Былай деп жауап берейін. Ол үйге барып бүкіл қызмет жасайды. А оны кім қайтарады? Мысалы, бұрынғы кезде қызды алып қашып кеткен, танымайтын жерге да.
ол мысалы қалат сол жерде да. Ал қазір ондай жоқ та, сонда бірнеше рет күйеу тұрмысқа шықса, ол қалың мал ала беру керек па сонда? Ол қалың мал деген негізінде жігіттің үйіне барады көбінесе, қыздың жасауына апарады. Ол өзінің үйіне апарып тығып қоймайды ғой ол ақшаны. Бірақ кейде ажырасқаннан кейін өз жасауын өзімен бірге алып кететін қыздар да бар, иә? Менің дүние менімен келді, менімен кетеді деген сияқты. Тимур, айта кетейінші өтініш. Ау, сіз мынау айтып отыр ғой енді, қыз бала жаңа дос бала айтып отыр ғой, кәсіп қылатсыз ба деп. Одан негіз ешкім байымайды біріншіден, екіншіден қалың мал беріледі ғой міне. Айта кетейін. Мейлі қызға қалың мал беріледі, бірақ қыз жақтан қайтып көрпе, төсек, стиральный, холодильник қаншама нәрселер келеді ғой, мысалы ол өзіне келеді жартысынан көбісі. И сосын тұрмыста болып қайтып ажырасып тағы да екінші рет тұрмысқа шығып аққан қызға негізі қалың мал берілмейді. Бірақ қой сойылып, Құран оқытылып той жасалады. Тимур, мен сұрап көрейінші. Алмас, Диана ханым, рахмет. Досбол аға, сізге сұрақ та ондай. Сіз ажырасқан адамсыз ғой енді, иә? Ажырасқан жағдайда әйеліңізден қайтарып алдыңыз ба қалың малыңызды, бергеніңізді? Соны сұрайыншы. Жоқ, оны алған жоқ. Өйткені баламыз бар ғой біздің ортада. Жоқ, енді айтып жатсыз ғой мына жақта, что ажырасқан жағдайда алып қалу керек. Жоқ, қараңдар да, мысалы жаңа айтып отыр ғой, артынан ол жаңа немен дүниемен келеді деп ше? Дүниемен келеді, сосын ол ажырасып тағы дүниесін алып кетеді. Біз енді оған дейін барған жоқпыз. Қалмал берілді, үйлендік. Пока құдалық анау мынауға жетпей ақ біз уже ажырасып кеттік. Құпия болмаса сол сәтте қалың малға қанша теңге берілді? Ол деген қайда, осыдан неше жыл бұрын? Иә, 100 мыңның кезі ғой ол кез. 100 мыңның кезі. Ол кезде менің айлығым өзі соған жетпейтін. Қазір ондай қалың мал десе қызды ешкім бермейді дейсіз ғой. Ұжағас ханым, осы сұрақ қойдым. Қазіргі бағамен басқа ғой. Ұжағас ханым, мысалға сіз айтып жатсыз да, маған қайтадан қалың мал беру керек деп жатсыз. Ал егер сізге қалың мал беріледі, сіз де өзіңіз артыңыздан дүниеңізді алып барасыз ба? Әрине. Ал бұрынғы ажырасқаннан кейін өзіңіздің дүниеңізді өзіңізбен бірге қайтадан алып кеттіңіз бе? Неге, ол мен абыройымды қайтарып берген жоқ қой. Неге? Мен ажырасу маған да өте ауыр болды ғой. Менің екі жолым, менің кеткен уақытымды ол да маған қайтарып бермейді ғой. Жастық шағым ше, абыройым ше, намысым ше. Қазір бір мені айтып кетіңіз. Қазір Тимур. Менің ойымша, мына Ұлжалғыз ханымның сұрағына жауап бергім келіп тұр да ше. Үйленген, ой, то есть ажырасқан, баласы бар әйелдің қалың малы кішкене аздау болады деп ойлаймын да мен өзім. Несіне? Несіне байланысты сонда? Неге? Құрдас, мысалы құрдас. Бірінші рет тұрмысқа шыққан кезде енді қалың малым көбірек болады. Екінші рет енді аз. Не айырмашылық сонда? Сонда баламен келді деп, сонда қалың малын аз берілу керек пе? Дәрежесі төмен бе не сонда? Демек, Тимур, сіздің пайымдауыңызша ажырасқан қызға және бойжеткен мүлдем тұрмыста болмаған қызға берілген қалың малдан азырақ берілу тиіс. Иә. Диана ханым, құрдасыма сұрақ қойса бола ма? Қалың мал енді беріледі ғой енді кішкене. Айжан ханым, сіз кішкене адамды тыңдап үйреніңізші, иә, өтініш сізге. Ұлжалғас сізге Нұрдәулет бермеймін деді ме? Басында солай айтты, одан кейін ойланамын, мүмкін беретін шығармын деген сияқты әңгіме болды. Қазір мен айтып кете салайыншы, Айжан, Ұлжалғас, біз сырласу бөлімінде мен сені сұрадым, қалмалға қалай қарайсың дедім. Ол кезде мүлде берілмейді деген нәрсе мен үзілді-кесілді айтылған жоқ. Оны өзің де білесің, одан кейіннен кейімен айттым, ананың ақ сүтіменен әкенің ақысы деген бар дедім. Сен өзіміз Шымкенттікісің, білесің дедім. Бір дедім, оның өзі де нормальный дедім да. Кейіннен мен саған, біз одан кейін бізде уақыт бітіп қалып, шықтық қой сыртқа, сөйлестік. Кейіннен біз қайттан қозғамадық па содан? Сол тақырыпты біз қайта қозғадық. Сол кезде мен саған не айттым? 500-600-дей беріледі дедім. Қалың мал. Одан кейін мен саған тағы да мысал ретінде мен алғашқы кеншеңімді де айттым, дұрыс па? Қанша сума берілгеніне дейін. Мен сол сұрақты ойландым ғой, қаншалықты ол дұрыс сұрау, қаншалықты дұрыс емес, мен жұрттың пікірін білгім келді, сіздердің ойларыңызбен бөліскім келді. Диана ханым, менің ойым, қыз ешқашанда кәдесіз болмайды. Ол ақша берілмейді, мен бизнес жасап жатқан жоқпын, Досбол, сіз дұрыс түсінбеген шығарсыз. Мен өз өмірімді, мен өз өміріммен ойнамаймын. Мен бақытты болғым келеді бар. Әрине, әрине. Бірақ Ұлжалғас, сізді ренжіткен осы қалың мал сұрағы ма, әлде сізді жөнді мейрамханаға апармағаны ма? Қайсысы, біз шатасып қалдық. Жоқ, енді бұның... Ол да бар. Екеуі де бар. Иә, өйткені мен 18 жасар жігітке келіп отқан жоқпын ғой мұнда. Мен 30 жасар кәдімгі семья болам деген ер азаматқа келіп отырмын. Ал егер мені ол ешқандай жерге апарып тамақтандырмаса, болашақта ол мені қалай асырайды? Сол сұраққа кім жауап береді? Жоқ.
Жок, мақыл, мейлі, бүгінші ол кісі маған айтты, барынша өзінің адамгершілігін, өзінің уважениесін көрсетті, болашақта мен өзімнің кінәмді жуып шаям деді. Ал сіз ойламадыңыз ба, бірінші кездесуде мүмкін сізді сынағысы келген шығар, бірден қымбат мейрамханаға алып бармайды дегенде. Оны да ойладым мен. Диана ханым, мен айта кетейінші өтінші. Мен ренжімеймін оған. Мына жерден Нұрдәулет, Нұреке, жалпы жасыңыз кеше ізбасараға да айтқандай, үлкен кісілерді үлгі аламыз ба десек, сіздер не істеп жатсыздар? Айналайын-ау, ағатай, жасыңыз осынша жасқа келіп, бірінші үміткер, мынанша красавчик жігіттің ішінен сізді таңдап келіп отқаннан кейін, неге құрмет көрсетіп, неге апармасқа, айналайын-ау, жасыңыз үлкен ғой сіздің. Тілмен сайрап, осында пікір айтқанда бөл, ісіңіз де солай болсын да, ағатай. Жоқ, Диана ханым, айта кетейін, Шерхан, сен 23-тесің, иә? Не үшін кешеден бері мынау басталады да? Сендер сияқты үлкен ағаларымыз бізге үлгі көрсету керек, ойбай, сен әжге жеке тұлға алып келіп отқан жоқсың ба? Тек қана өз-өзінен үлгі ал, өз-өзіне үлгі бол, болды. Саған біреу не обязан бір үлгі көрсетуге, түсінесің ба? Жасы 35-ке келген ер азамат бір гүл, бір ұштық гүл әпере алмаған. Омен толықтай келісемін. Одан бөлек кафеге тамақтандыруға, айналайын, енді келіп отқан адамға бірінші үміткер ғой бұл, түсінсеңдерші сендер. Үйленуге келіп отыр. Үйленуге, еще сен нақты мені деп басқан адамсың ғой қадамды. Жоқ, Диана ханым, мен Шерханның ойымен толықтай келісемін бұл сәтте, иә, бірақ просто сендер үлгі болу керексіңдер деген сөзбен мен толықтай келіспеймін. Неге айтамын? Ешкім ешкімге үлгі болуға бұл жерде міндетті емес. Міндет емес. Вот, адам, міне қараңызшы, теледидардың артында бізді қарап отқан қанша жас балалар бар. Сіздер үлгісіздер, по-любому айтпа, іспен үлгісіздер, айтайын сіздерге. Диана ханым, Шерхан, Шерхан, үміткерге осы тақырыпқа байланысты сұрақ қойыңызшы. Ұлжалғас, Ұлжалғас, сізге бір сұрақта, енді бұл жерде көпшіліктің көзінше бір масқаралау мақсатта қойып аққан жоқ, дұрысынан түсініңіз. Сіз енді бағана айтып отырсыз ғой, енді мейлі адамда былай енді кейде ақша болады, бірде болмайды. Енді сонда өмірде ол нәрсе бар ғой деп тұрсыз да, өзіңіздің аузыңыздан шықты, дұрыс па? Бұл бірінші мәселе. Екінші мәселе, енді келдіңіз да, сөйлеп алайықшы. Екінші мәселе, отырдық, былай істедік, андай істедік, бірақ осыған ақша таппай отыр, ертең үйленгенде ол мені қалай асырайды деп еще андай бір адал жениеме бүйте ренішпен айтып тұрсыз да. Егер мен қарауым керек, енді тыңдап алыңыз. Бірінші қойған сұрағымдағыдай, егер көңіліңіз шынайы солай әр адамға, жігіт адамға енді болмай қалған шығар деп түсінікпен тыңдаңыз, шынайы сондай түсінікпен қарай білсеңіз, соңына дейін сондай түсінікпен қараңыз, олай көпшіліктің алдында келіп масқаралау бүйтпеңіз. Жоқ, бұл жерде менің масқаралау, менің ондай жоқ. Келесі де қайталанбасын деген мақсатта айтып отырмын ғой мен, ғой, иә? Келесі де қайталанбасын деген мақсатта айтып отырмын. Неге мен өзім ішімде сақтауым керек, мен халықтың алдында танысып отырған сақтамаңыз. Жоқ, неге мен жасырып қалуым керек? Жоқ, қазір негізі Ұлжалғасқа сұрақ, қазір тұратын. Бір минут бола ма? Егер біз таныстығымыз тоқтатып жатсақ алдағы уақытта, мен бүгін бәрі күшті, ертең бәрі жаман десем, мен не үшін олай притворяться етуім керек? Неге? Мен басынан шынайы осылай болды деп айтамын. Ұлжалғас ханымға сұрағым бар еді. Әрине. Сіз адаммен танысуға келдіңіз ба, немесе тамақ ішуге келдіңіз ба? Кішкене таныстық туралы айтып отырсаңызшы енді. Тимур ау, ол енді сізді шынымен де сынағысы келген шығар, танысыз. Қалай өзіңізді көрсетесіз деген сияқты, ол паркқа барған деген ештеңке жаман ештеңке көріп тұрған жоқ. Мен паркте жүретін қыз емеспін, біріншіден мен жасым 27-ге толады. 27-де қыздар паркте жүре алмайды, иә? Олар тек мейрамханада жүреді. Мен білмеймін, паркте жүруге болады, бірақ менің қарындасым паркте не міндетті түрде мейрамханаға бару керек. Жоқ, мен қазір айтып кетейінші, мына жерде айналып келіп үміткерді сен масқаралап жатсың. Масқаралайтын дымы жоқ, мен де кезінде үміткер болып келдім, оңай емес біріншіденші. Екінші, қалай бар солай айтты. А қазір бұл менің келіп алып керемет ондай мындай деп кетсе, ертең бір қаншама біз халықтың алдында отырғаннан кейін бұл қыздың бізді көргендер бар мысалы да, жүрген жерімізде, отырған жерімізде, ал солар шығарған кезде ол қалай дейді. Мен сол кезде мен бұны мен просто жасырып қалған едім, жақсы жағын айтайын, а ол кезде біз маған қалай келеді мысалға үшін, оның бәрі шындық. Негізі мен өзіңнен де сұрадым мысалға үшін, 12 жарымға дейін біз WhatsApp желісінде сөйлестік. Кешір. Бірақ келесі кездескенде бұлай болмайды. Мен кәдімгідей кешірім сұрадым. Менің кінәм қазіргі таңда, қазіргі кезде менде болмай тұр. Демек егер таныстық жалғаса, сіз міндетті түрде бұл дүниені ескересіз. Мен бәрін өзім ақтап алып шығамын, өзімді өзім, и мен бұған өзім қандай екенімді көрсетемін. Одан кейін Шерхан, мен ізбасардан үлгі алма. Сен үлгі аласың да, сен
қалай әңгіме айтып отырсың? Өзің ұнатамын деп бірінші қадамды жасайсың. Екінші басқа біреудің қолынан ұстатып жібере саласың. А сонда сен оны бізге үлгі қып атсың ба? А өзіңден үлгіңді кімге көрсетесің сол үлгіңді? Айтшы. Үлгі алам сенен, сенің ана сайрайсың ғой бір пікір айтқан кезде сіз деген ғой жалпы кешірім сұраймын. Сіз пікір айтқанда сайрайсыз да, сөз саптауыңызға мен қызығам жалпы. Вот үлгі алам. И мынандай істеріңізге де қарап тамсанам да жалпы. Не мынау масқара емес пе аға? Аға. Жоқ. Әнім Шерхан. Жоқ, масқара емес. Әнім Шерхан. Мынада бар, мынада жоқ. Жоқ. Дүние деген бірде жоқ. Қазір жуасыз кетесің. Одан кейін мен айтайын. Мен мойындамай отырған жоқ. Мен Олжалғас. Мен ғой, үйтіп тастан, бүйтіп тастан. Олжалғаста жасырып отқан дымы жоқ. Одан кейін бар ғой. Қазданып отыр. Мұнда қыз болғаннан кейін айтады. Мен сізді таңдап келіп отырмын. Осы жеріңізде Ержанға ұқсайды бар ғой, Шерхан. Нұрдәулет аға, қалайсыз? Сабырға келіңізші сізді кішкене. Әйтпесе ініңіз де ашуланып жатыр. Енді таныстықтың жалғасатынын сіз шешесіз ғой бәрібір. Ер азамат ретінде, қатысушы ретінде. Әлде ол жалғас па? Кімнен сұрайын? Мен сұрайды. Жоқ, негізі мен өзім қабылдадым ол шешімді. Иә, негізі былай қарағанда шыны керек қой. Мінезі ашық. Қалай бар солай айтады. Шындықпенен өмір сүреді. Өте тәрбиесі мықты. Бұның ата-анасына мен рахмет айтқым келеді. Бұл нәрсе негізі бұл жерде де, сыртта да екеміз кәдімгідей шыны керек. Мен тоқтап қаламын ғой мысалға. Бұл сөзбен алып кетеді. Бұл тоқтап қалғанда жаңа қалың мал дегенде де мысалға үшін не только біз 19 миллион халықтың алдында қалың малды қозғаған жоқпыз. Екеу ғанамыз жүргенде де қозғады ғой оны. Екеу ғанамыз бар кезде де мен ақталып кешірімді сұрадым. Әр нәрсенің өзі несі болады ғой. Иә, бірақ ер азаматқа лайық тірлік кеше істей алмадым. Мен сенен сол үшін кешірім сұраймын. Және? Және негізі өте қалай айтсам болады, өте жақсы адам да. Қимайсың, бірақ өкінішке орай. Қимайсың? Қимайсың негізі. Таныстықты тоқтатуға қимайсың, бірақ сол үшін жалғасады. Өкінішке орай. Не болып кетті өзі? Өкінішке орай. Жалғасады. Түф, Нұрдәулет мырза, шошыттыңыз ғой кәдімгідей адамды. Өте қуаныштымыз. Енді келесі жолы Олжалғас міндетті түрде сізге тамаша кездесулерді ұйымдастырады. Олжалғас емес, мен ұйымдастырамын. Мен де. Жоқ, мен сізді айтып жатырмын. Олжалғас сізге деп жатырмын ғой. Иә? Олжалғас негізі шынымен мен қазірде 19 миллион халықтың алдында кешірім сұраймын сенен. Мен саған түнде де бағана звондап та мен сенен тағы да және кешірім сұраймын. Мен кешірім сұраудан жалықпаймын. Себебі менің өзімнің кінәм болса ғана кешірім сұраймын. Кінәм болмаса мен ешқашан ешкімнің алдында кешірім сұрамаймын. Керемет. Олжалғас, кешіресіз ғой? Иә. Және келесі жолы өтініш күліп, жадырап, жайнап өзіңіз қандай барсыз солай келіңізші. Және бізді күлдіруді де ұмытпаңыз. Өйткені сіздің сондай өзіңіздің өнеріңіз бар екен. Рахмет, үлкен алғысымызды білдіреміз. Сау болыңыз. Келгеніңізге рахмет. Аха, Нұрдәулет, сау болыңыз. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова